Шымкент ардагерлер кеңесінің кезекті пленумында бас біріктірді. Онда қариялардың қазіргі әлеуметтік мәселелері талқыланды. Зейнет жасындағы азаматтардың арыз шағымын тыңдауға қала әкімінің орынбасары Мақсұт Исахов арнайы келген. Мегаполисте 85 мыңнан астам зейнеткер бар. 4 Ұлы Отан соғысының ардагері, 2364 тыл еңбеккерлері, 54569 көпбалалы аналар бар. Алғыс сөз алған Шымкент қалалық жұмыспен қамту және халықты әлеуметтік қорғау басқармасының басшысы Балмажан Нарбекова түрлі санаттағы қарияларға жасалған жағдайларды баяндады. Басқарма тарапынан атқарылған шаруаларды тізбектеді. Ардагерлерге ерекше көңіл бөлініп келеді десек те, мәселелер де жоқ емес. Bugün biz özümüzün josparlı kezekti Arda Gelir Kengesi'nin plenumu 30 gün josparlı oturumuz. Plenumda gün tertibindeki mesele Şimkent kalasındaki Arda Gelir'in alümetlik meselelerin şeşu barısı turalı. Onun arınay bayındama jasaydın. Osu salanın baskarmanın başısı Narbekova Balmarjan Polat kızı bol besep bilinedi. Bugün gütanında Şimkent kalasında köp alümetlik meseleler şeşilgen. Bırak son içinde əle de olsa kokikesti meseleler barsiyaktı. Bugün Arda Gelir önünde surak koyup son cevabını alıp sol meseleleri şeşsek degen niyettemiz. Енді ол көлікті жүру, дәрі-дәрмекті уақытылы жеткізу, демалыс ұйымдастыру деген мәселелер қойылуы мүмкін. Енді оны мен қазір алдын ала айта алмаймын, бірақ мен сондай мәселелер сыртта әңгіме болып отқан өзіміз есіп жүрміз. Ол енді мәселелер шешетін мәселе негізі келешекте, Құдай қаласа деп айтқан болар едік. Ардагерлерді толғандыратын бірінші мәселе жылына бір берілетін санаторий билеті. Жыл сайын осы мақсатта бюджеттен 617 миллион теңге бөлінеді. Бірақ 6 күндік демалысқа жыл күтіп жете алмаймыз дейді ардагерлер. Сонымен қатар зейнеткерлерге қоғамдық көлік құны арзандатылса деген тілек те қала әкімі орынбасарының назарына ұсынылды. Ал ардагерлердің арызын тыңдаған Мақсұт Исахов барлығы қаржыға кеп тірелетін тілге тиек етті. Біздің қаламыздың бюджеті 583 миллиардқа жетті. Оның ішінде біздің өзіміздің жинайтын бюджетіміз, қалада жинайтын бюджетіміз 180 миллиардқа да жетпейді. Сондықтан біз дотацияда отырған қаламыз, өзіміздің жәнде жарататын ақшамыздан үш есе аз ақша жинаймыз, оны білесіздер. Мына салық органында да істеген кісілер бар, бәрі біледі. Екіншіден, әлеуметтік мәселеге біздің жалпы сол 583 миллиардтың 81% бюджеті әлеуметтік мәселелер кетеді. Денсаулық сақтау бар, жәндегі образование бар, анау бар, мынау бар. Соның ішінде сол ақшаның қалған ар жағындағы 19% ғана біз өзіміздің дамуымызға, развитиеге жұмсаймыз. Жол салуға, жәндегі су салуға, свет тартуға деген сияқты солай. Біздің әлеуметтік жәндегі нелеріміз, міндеттемелеріміз, обязательстволарымыз өте көп. Енді мынау қазіргі болып жатқан мәселе бойынша аға сіздің ұсынысыңызды мен қабыл аламын. Біз комиссия құрамыз, міндетті түрде оны тексеріп сіздерге пленумда жауап береміз. Әкімнің келмеген себебі қазір сағат 11-де тура жәндегі АТЦ, антитеррористический центрдің жиналысын шұғыл қойып қойды. Сол жақта жәндегі КМБ-де сол жақта жиналысты әкім, Шыңғыс Мұқан әкім. Жалпы мынау жаңа курорттық санаторийға неғылатын болсақ, 617 миллион теңге бізде қалалық бюджеттен осы мақсаттарға бөлінеді екен. Біз даже сол 6000 жаңағы адамды қалдырып, оны 6 күнде 12-ге көбейтетін болсақ, почти 1-де 3 миллиард теңге оған бөлуіміз керек болады. Сіздердің ұсыныстарыңызды біз қабыл алдық. Мен міндетті түрде әкімге, депутаттарға жеткіземін. Осылай сіздерге ұсыныс беріп жатыр деп кенжеханаға өтініш, егер де жазбаша түрде берсеңіз бізге дұрыс болар еді. Бізде білесіздер, біз бюджетке ұсыныс береміз. Жаңа депутаттар және қаржыны қолдайды, қаржыны қолдайды. Бұл тек қана санаторийға байланысты дегені. Жаңағы центр Далгалете жаңа көрсетті ғой, соның өзінде жаңағы ұстап тұруына содержаниесіне көп ақшамыз кетеді. Постоянно соған оған да ақша іздеудеміз. Көп мәселелерді кенжеханаға біледі, біз анау Шымкент қайырымды қала қоры бар, сол қор арқылы көп мәселелерді шешеміз. Толығымен мен жаңағы келсем, 6 күн аз екеніне, оған енді мен 100% шешіп береміз деп сіздерге сөз бере алмаймын, бірақ ұсыныс беріп, осы мәселені шешуге ықпал жасап көреміз. Екінші жәндік тендер мәселесіне келетін болсаңыз, барлығыңыз, көбіңіз енді мемлекеттік қызметте істедіңіздер, білесіздер, мынау мемлекеттік сатып алу заңы деген өте бір сондай қиын заң. Ең кім төмен баға береді, өкінішке орай, біз біліп тұрсақ та оның жағдай төмен екенін, біз соған беруге мәжбүрміз, өйткені заңның талабы сондай. Ең кім төмен баға береді, соны біз таңдауымыз керек қой. Одан жоғары берген бағаны таңдасаң, ол коррупцияға есептеледі. Сондай бір кемшіліктер заңның бар, бірақ ол бізден ешқандай жауапкершілікті жаңағы шешпейді. Біз оған жауапты болуымыз керек. Сол санаторлармен кім болжам болатынын неге договорға отырған кезде договордың өзінің требованиялары бар, сол требованиялардың бәрін жазу керек, жаңағы
ванна бойынша, врачтар бойынша деген сияқты. Бұл жерде де кемшіліктеріміз бар, оны мойындаймыз, бірақ ол жағынан жұмыс жасаймыз. Жалпы неге қоғамдық көлікке келетін болсақ, тағы да ұсыныс түсіп отыр тегін жүру мәселесі бойынша. Бұл жерде бізде қазір мемлекеттік автопарктар жоқ. Барлығыңыз білетін боларсыздар, Қайыпов мырза отыр ғой. Бәрі жекеменшік, жаңағы біздің автобустар жекеменшік компаниялар. Қазіргі таңда біз август айынан бастап оларға ақша төлей алмай отырмыз субсидияны. Өйткені олар біздің балаларымызды тегін тасиды. Жаңағы тегін санатта жүретін азаматтарымыз бар. Сосын жаңағы субсидиялы маршрутқа төлейтін ақшамыз бар. Күні кеше түнде сағат 11-ге дейін сол жаңағы водительдермен келіссөз жүргізіп, айдан кешін тұра тұрыңыздар деп білет Қайыпов мырза, білесіз ғой енді. Сондықтан ол жерде біз тегін жүргізу санатына кіргізуге болады, бірақ ол тағы да біздің бюджеттен шығынды қажет етеді. Өйткені біз компенсировать етуіміз керек қой перевозчикке, және оның несін шығынын. Бұл мәселені де мен міндетті түрде әкімге жеткіземін. Бұл мәселені де шешу жолы бар. Біз қазір жол ақысын көтеру мәселесін қарап отырмыз. Өйткені ең соңғы рет 2016 жылы көтерілген, 7 жыл өтіп кетті, бүкіл нәрсе қымбаттап кетті, жанар жағармай, жаңа запчас деген сияқты анау, а біздің неміз тұр. Сол кезде біз перевозчиктерге ұсыныс жасап отырмыз. Осыны тарифті көтереміз, бірақ тағы да мынандай санаттар тегін алып жүрген міндеттеме алыңыздар деп. Соның ішінде жаңағы ардагерлердің барлығын емес, бір жаңағы бір мөлшердегі жастар 70-тен асқан немесе 75-тен асқандар тегін алып жүресіздер деген ұсыныс келісім сөздер және жүргізіп көреміз ол мәселенде. Жалпы енді мынау қазір үлкен саяси науқанда тұрмыз, барлығыңыз білесіздер, сіздер өте жаңағы белсенді азаматсыздар. Осы науқан жаңа Кенжеханаға айтып кетті ғой, бәріміз жаңағы қатысайық деп белсенді, өйткені бұл біздің болашағымыздың, елдің дамуын алдымыздағы ең кем дегенде 7 жылға айқындайтын жаңағы үлкен саяси науқан ғой. Сол саяси науқанда сіздердің көмектеріңізге біз әрине зарумыз. Кейбіреулеріңізді жеке менде қабылдап отырамын, келіп өздеріңіз ұсыныстарыңызды айтып отырасыздар, өйткені сіздердің тәжірибелеріңіз өте көп, әртүрлі салада сіздердің тәжірибелеріңізді қабылдауға біз әрқашанда дайынбыз. Пленумда айтылған ардагерлердің арызы аяқсыз қалмайтын болды. Қала әкімі орынбасары бұл мәселелердің барлығын әкімге жеткізіп, мәслихатқа ұсынуға уәдетті. Көтерілген мәселелерді жұмыспен қамту және халықты әлеуметтік қорғау басқармасы да қайта қарайтын болды. Мемлекет басшысының жаңа жолдауында басымдық әлеуметтік мәселелерді оң шешуге, халықтың өмір сүруіне қолайлы орта қалыптастыруына бағытталған белгілі. Осы орайда сарамдық ақсақалдармен кездескен аманаттықтар басты құжатта айтылған тапсырмаларды орындау жоспарларымен бөлісті. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Жолдау жүктеген міндеттерді орындау үшін ең алдымен халықтың бірлігі маңызды. Бірлік бар жерде тындырымды тірліктің болатынын бүгінгі жиында тілге тиек еткен саясаттанушы Сәкен Мәжімбеков ауылдың алты ауызын бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығара жұмыс жасауға шақырды. Өздеріңізге белгілі, биылғы жылдың барлық оқиғасы қазақ халқы үшін қасіреті де, өзгерісі де, бәрі де. Бірақ біз өткен күннен салауат ала отырып, келер күннен көп үміт ететін халықтың біріміз. Сондықтан президентіміздің бізге ұсынып отырған бірінші 42 күн жолдауынан да көптеген жақсылықтар да мына экономикалық тұрғыдан. Қазіргі таңда мен ойлаймын, айнала дүниеде қалайтса болады. Оттың иісі шығып жатыр дейміз ба? Айнала дүрбелеңге басталды. Осындай жағдайда ең бірінші кезекте елдің ішкі тұрақтылығы, елдің бір орталыққа ұйысуы аса маңызды мәселе. Бұл мәселелерде өте кеңінен қамтылған. Сондықтан мынау жолдауды біз халыққа насихаттау барысында негізгі аса мән беретін тұсымыз осы рухани дүниемізді дамытып отырып, тұрақтылық пен тыныштықтың қадірін түсіну. Осы бағытқа көп баса назар аударып жатқан жайымыз бар. Аманат партиясы ұйытқы болған кездесуде еліміздің басты құжатында айтылған бағыттар жалпақ жұртқа түсінікті тілмен түрлі мысалдар келтіріле отырып баяндалды. Өз кезегінде сайрамдық ақсақалдардың жолдаудан күтер үмітінің зор екендігі байқалады. Әр жылға президентіміздің халыққа жолдайтын жолдауына әр жылда біздің сайрам тұрғын алабының тұрғындары толығымен қолдап қуаттайды. Себебі ол нені жолдауының ішінде халқымыз үшін қала берсе сайрамымыздағы мына пенсионерлеріміз үшін
Дагы да тургундарыбыз үчүн көпчүлүк мүмкүнчүлүктөр жаратылган. Сол үчүн ал колдоону өтө колдоп колтайбыз. Мына азыр келген аксакалдарыбыз ал маселеде баарлыгын тыңдап, өздөрүнө кабыл кылып, өтө жакшы нелер менен кабылдайбыз. Осындай жаксылыклар тургун алабыбыз үчүн, тәуелсиз Казакстаныбыз үчүн президент тарапынан жаратыла берсин. Осы нелерди кабылдап, биз солар аркасында өмүр сүрө берейик. Жақсы қолдап, қуаттайды. Толық ақсақалдар, мына көше комитетінің төрағалары президентіміздің биылғы жолдауын қолдайды. Иә, халық үшін дұрыс айтасыз, бұл тиімді. Өте тиімді, маңызды деген тағы да айтар болғанымыз, өз уақытында болған не маңызды жаңалықтар, маңызды халыққа жолдауды есептейміз. Жиында ардагерлер президент тапсырмасын жұмылған жұдырықтай бірлесе отырып орындайтын болсақ, біз алмайтын қамал болмас еттеген ойларын жеткізді. Оны жастардың арасында насихаттауда белсенділік танытпақ ниеттерінің бар екендігінде жасырмады. Шымкенттік ақхалаттылар қарт кісілерге құрмет көрсетті. Білікті мамандардан құралған дәрігерлер тобы Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің үйін аралап профилактикалық тексеруден өткізген. Дәрігерлер егде жастағыларға медициналық кеңес беріп қана қоймай, диагностикалық тексеру жүргізді. Саламатсыз ба, ата? Қалдарыңыз қалай? Қалыңыз қалай, ата? Қалыңыз қалай, поликлиникадан? Саламатсыз, ата? Жақсысыз ба? Медицина мамандары алдымен 97 жастағы Абылай қарияның шаңырағына бас сұқты. Ардагер келген ақ халаттыларды қуана қарсы алып, басынан өткен қызықты жайттарды айтып, әңгіме дүкен құрды. Осы уақытта медицина мамандары ардагерді тексеріп, қажетті көмек көрсетті. Өз кезегінде арда азамат ақ халаттыларға ақ батасын берді. Дәрігерлер, Құдайға шүкір, білімне білім қосылып, аман-есен ойнап күліп, өзін-өзін қатаң ұстасын деймін. Не деймін? Қатаң ұстасын, білім алсын. Бұрынғы үлгергі доқтырлар келсе, сұрайтың кәйері ауырады, қандай дәрі ішесін, деп сұрап жеді. Бұл қазіргі доқтырлар бірінге бірін практика жақсы қой. Бұл бастан өткені бәрін білім алып, доқтырлар бірін жәрдем берсін. Соғыс ардагерінің үйінде болған дәрігерлер құрамында терапевт, хирург, кардиолог, невропатолог, психолог, әлеуметтік көмек көрсететін мамандар бар. Дәрігерлер ЭКГ қан сараптамасын алып, тексеру жұмыстарын жүргізді. Медициналық тексеру қорытындысы бойынша ақ халаттылар ардагерге нақты кеңестер беріп, қажетті емдеу шараларын тағайындады. Бұл Қазбаев Абылай атамыз 25-ші жылы Ұлы Отан соғысының ардагері. Жыл сайын алдын ала байқаудан жыл сайын өткіземіз. Соңғы жыл сайынғы профосмотрдан 27 апрель күні өткізгенбіз. Бұл кезде барлық бір салада жұмыс жасайтын мамандар, яғни невропатолог, хирург, лор дәрігері, кардиолог, стоматолог дәрігерлері үй жағдайында алдын ала байқаудан өткізгенбіз. Барлығы нұсқауларын берген. Бұл ата ешқандай аурумен есепте тұрмайды. Невропатолог бақылауында әрдайым емін алып тұрады. Диагнозы хроническое нарушение мозгового кровообращения, дециркуляторная энцефалопатия. Бұл атада энцефалопатия диагнозы болғандықтан бір сөз ұмытып, бір сөзін есте сақтау қабілеті төмен. Жасына байланысты барлық емін алуда, барлық анализдер, биохимиялық анализ, жалпы қан анализі, несеп анализі барлығы тексерілген. Ай сайын учаскелік дәрігер үй жағдайында қарап тұрады. Соңғы шілде айында келіп, учаскелік дәрігер қараған барлығы КМИС порталында тіркелген. Бұл егде жастағы қарттар жылына бір рет профосмотрдан барлық саладағы бір салада жұмыс жасайтын мамандардың барлығынан өтеді. Қажет болған жағдайда үй жағдайында стационар, яғни күндіз стационар қабылдайды, если қажет болса. Емін. Одан кейін жалпы қан анализі, кардиограмма, жаңа біз түсіргендей, жалпы қан анализі үй жағдайында алуға болады. Биохимиялық қан анализі, барлық анализдер тексеруден өткізіледі. А егер жаңағы тексерулер қажет болса, біз өзіміз машина жіберіп, поликлиникадан тексеруден өткізе аламыз. Барлық дәрін үй жағдайына әкеп береді. Учаскелік медбикелер
Бул эсепте турмагандыктан биз тегин дары болгон акелмеген. Бирок жа невропатологтун нусхабы менен үй жагдайында стационар ашылган, эмин алган болот. Ай сайын үйүнө участкелик дарыгерлер бакылауга алып, кабылда неде невропатолог бакылауында болот. Айта өтейік, Шымкент қаласында 4 ұлы отан соғысының ардагері диспансерлік есепте тұрады. Егде жастағы азаматтар жоспары бойынша жылына 2 рет медициналық тексеруден өтеді. Одан бөлек денсаулық жағдайына байланысты шипажайға тегін жолдама арқылы сауықтырудан өтіп тұрады. Сондай-ақ қажетті дәрі-дәрмектерді медицина мамандары үйіне жеткізіп береді. Әлім жеттік әскерде ғана емес, оқуда да бар. Мұны жасырып шабудың керек жоқ, ақша бопсалау ауыр қылмыс. Бұл туралы Шымкент қаласы ішкі істер департаменті полицейлер жоғары оқу орындарының студенттеріне айтты. Орта Азия инновациялық университетінің құқық мамандығы ұйымдастырған кездесу кешіне біздің арнаның түсірілім тобы да қатысып қайтқан болатын. Студенттерге оқылатын бұл жолғы лекция әдеттегіден өзгерек. Университеттің мәжіліс залына жаңа өмірге енді ғана қадам басқан бірінші курс студенттері жиналған. Оларға ең әуелі полиция немесе ұстаз ретінде емес, аға сырлас тәрізді ақылын айтты спикерлер. Әрмен қарай әңгімені жалға бойларын жол сөзбен астарлап жеткізіп отырды. Бұл жерде сіздерге айтып өтерім, әлімжеттік іс-әрекеттеріңіз байланысты. Мына 3-ші курс болады, 2-ші курс болады, жаңадан келген оқушылар бар 1-ші курстарға. Оларға қысым жасап немесе бағандай ұялсым тетіктерін алып қою, немесе ақша талап ету, өзінің күшін жаңағы қолданып, ондай іс-әрекеттер заңға қайшы болады жігіттер. Еске сақтап алыңыздар. Қыздар сіздерге де қатысы бар. Сол себептен ондай жағдай болатын болса, өздеріңіз араларыңызда. Мына шыға бер жерде суреттер тұрады, инспекторларыңыздың. Сол инспекторларыңызға тікелей хабарлассаңыздар болады. Ол инспектор сіздеріңіздің жағы зоналықтарыңызға байланысты қызмет атқарады. Ол өз арада қалады. Яғни келген азамат немесе азаматша болатын болса, жаңа оқушылар жеке бір сұрақтары болмаса, бір жерде бір төбелес немесе бір қысым жасап жатыр, ақша талап етіп жатыр деген жағдайда хабарласыңыздар. Ол кісі келіп сіздермен арнайы өзі келіп сөйлесетін болады. Ары қарай қызметін атқарамыз. Барлығымыз бірлігіп мына инспекторлар жиналып қызмет атқарамыз. Және де мынау сыртта шығып кәмелет жасына толмағандар темекі шегеді, және де электронды сигареттер бар ғой, білесіздер, иә? Сонда электронды сигареттер немесе снюс дейді, насвайлар дейді, сондай нәрселермен қолдануға барлықтарына тыйым салынған. 18-ге толмай ондай нәрсені қолданылады, әкімшілік шара қолданылатын болады. Ата-аналарыңызға, ата-аналарын шақыртып, сол бойынша қызмет атқарамыз. Ол мынау қоғамдық орын дейді. Қоғамдық орынды білесіздер, иә? Ол жаңағы садик, мектеп, парктер, осындай колледждер аумақтарында темекі шегуге тыйым салынған. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық 441-ші бабына сәйкес ата-аналарыңызды шақыртып, хаттамаларды түзеп, мектептік есепке алып, ары қарай қызмет атқарамыз. Түсінікті ғой сіздерге. Және де сіздерге айтып өтеріміз, мынау мұғалімдеріңіз айтты қазіргі уақытта, бірінші курс болады, екінші курс болады, жаңағы 18-ге толмағандар жан жақтан келгенсіздер, дұрыс па? Біреулеріңіз Түркістан облыс жақтардан келгенсіздер. Сол мәселелерге қараңыздар. Яғни түнгі сағат 10-нан кейін ойын сауық орталықтар дейді. Ол білесіздер, игротека, кафе, лонж бар дейді ғой. Вот сондай жерлерге тыйым салынған. Сіздерге ата-анасы және заңды өкілісіз отыруға. Егер анықталатын жағдайда ол жерде тікелей хаттама жазылатын болады. Ол да ата-аналарыңыз шақыртылады. Ата-аналарыңыз алыс жақта болып келе алмайтын болса, жастар бейімдеу орталығы болады. Сол жерге барып орналастырамыз. Ол ата-аналарыңыз бір айдан кейін келе ма, екі күннен кейін келе ма, ол сол жерде жататын болса, ата-аналарыңыз келгенше. Еске сақтап алыңыздар. Түнгі уақытта айыппұл салынады ол жерге, бұған 3 МРП болып саналады. Сол айыппұлға жаңағы ата-аналарыңызды шара қолданамыз әкімшілік хаттама бойынша. Ал егер де түнгі уақытта сағат 11-ден таңғы сағат 6-ға дейін сіздер көшеде жүріп, немесе жаңағы болады бір общежитиядан магазинге шығып қалу мүмкінсіздер, көшелерде жүру мүмкінсіздер, бағандай серуендеп дегендей, ондай жағдайда да анықталатын жағдайда міндетті түрде РУВД-ға жеткіземіз, ата-аналарыңызға хабарласамыз. Егер ата-аналарыңыз келе алмаған жағдайда
жана биимде ортагына барып жайгаштырамыз сиздерди. Келген кезинде каттамасын түзүп, ар карай ата-аналарыңызга тапшырыла сол жерден. Ол жерде 1-чи март эскертүү болот, 2-чи март сот аркылы сот чечим берилет. Ол жерге сот салатын болот силерге, айыппул ата-аналарыңызга. Сол себептен мухуятта кадагалаңыздар. Тагы да айтып өтөрүм силерге, мына көбүсү жаштар, көбүсү ауылдан келген болот, болмосо калган жигиттер болот. Көбүсү жаман жолго түшүп кетип аткан сарекеттерди аныкталып атыр. Өздөрүңүз мына интернет ашып карап көрсөңүздөр, көрсөтүлүп жатыр. 10 жылдан 15 жылга дейин жагында. МЭФ дейди го, билесиздер го, МЭФ синтетика химия маселеси боюнча, сол нерселерге балдарды алдап сол работа стор деген чыгады жагында. Жазылып турат сол жер Telegram канал боюнча тиркелип, сол жактан жумуш аткарабыз деп. Ондай ойго бармаңыздар эч убакта. Жигиттер, кыздар. Ол өтө кыйын болуп саналат. Уголовный кодекс боюнча 10 жылдан 15 жылдын аралыгында силерге бас бостандыгынан айрылат. Эгерде ондай жагдай айналысып усталынатын жагдайда. Сол себептен ондайга жол бермеңиздер. Ол калай? Алдап-сулдап дегенде иш аракет эмес ол жерде. Силерде КАКШ-тек барлыктарын жумушка кабылдайды. Берилет заттар, сол берилген заттарды бар распространять этесиздер. Ягъни барып жайгаштыратын жерлер указ берет. Сол жайгаштыратын жерге жайгаштырылат. Ол боюнча азыр департамент тарапынан және де біздерге қатысы тікелей жұмыс атқарылып жатыр. Барлық дворларда, мекемелердің араларында сондай жерлерде жүретін болды олар. Сол анықталады, ұсталынады, соттап жатыр оларды. Сол себептен абайлаңыздар жігіттер, қыздар, қыздарға да касается. Түсінікті ғой, қазір жағы не дейді? Өздеріңізге берік болыңыздар, ата-аналарыңыз үміттерін атқарыңыздар. Ауыл аймақтардан, алыс шақын облыстардан қалаға келген студенттер көбіне жол жүру ережелерін бұзады екен. Таяқ тастам жер жаяу баруға ерініп рұқсат етілмеген орыннан жолды кесіп өтеді. Одан қала берді құлақ қапты тығып алып, түк естімей өз өмірін қатерге тігеді. Орта Азия инновациялық университет ұстаздары осы проблеманы да көтерді. Баланың басты міндеті білім алу екенін түсіндірді. Сіздерді мысалы қазір ата-аналарыңыз осы қалаға білім ал деп сіздерге үлкен бір міндет жүктеп жіберді. Сіздерге үлкен сенім артып жіберді. Сіз отырсыздар ма? Ескерте кету керек, буллинг, яғни әлімжеттік бала өмірінің сапасын ғана құртып қоймай, ғұмырын қиюы да мүмкін. Сондықтан да егер де сізден бәзбіреулер болып салып, қорқытып ақша немесе өзге де заттар талап ететін болса, дереу университет инспекторына айтыңыз немесе 102 нөмірін теріп хабарласыңыз. Лаура Сарман, Үркен Жалпиев, Бауыржан Рүстембек, жаңалықтар. Үшінші мегаполисте менің гүл даулам атты конкурсқа өтінім қабылдау жалғасып жатыр. 1-ші қазаннан бастау алған байқау сәуір айында аяқталады. Қазіргі таңда өтінім қабылдау Шымкент VZ.KZ сайтында жүзеге асып жатыр. Қатысушылар 10 критерий бойынша талаптарға сай болу керек. Ең бастысы егілген гүлдердің 25% қызғалдақ сортынан болуы шарт. Менің гүлді аулам конкурсы шақырда алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Оған өтінім қабылдау 1-ші қазаннан басталған. Жауаптылар байқауға тек көпқабатты тұрғын үй тұрғындары қатыса алатынын баса айтты. Ол үшін үміткерлер қойылған барлық шарттарды орындауы керек. Басты талап егілген гүлдердің 25% қызғалдақ болуы шарт дейді қалалық туризм және сыртқы байланыстар басқармасының басшысы. Іс-шараның келесі жылын өтетінін ескере келе, біз 5 ауданды қосып отырмыз. Әр 5 ауданда 1-3 орыннан болады, яғни бізде 15 жеңімпаз болады. 1-ші орынға әр ауданда 5 ауданнан ауласын осындай 25% тюльпан отырғызады, қалғанын тұрғындар өздерінің қалағанынша гүлдерді отырғызады, өйткені олардың өздерінің орындары. Біз барынша осы жеңілдетілген критерийлер жасадық. Біздің бірақ қана сұранысымыз 25% тюльпан болса, қалғандарын өздері бірлесе, бір дом өзін ауыларын қандай гүлмен отырғысыз келеді, сондай гүлдерді отырғызып, мына бізде арнайы оған комиссия бекітілетін болады. Комиссияның бақ өкілдерінің арасынан қаладағы белсенділер, жалпы біз барынша көбінесе осы қала тұрғындарының қатысуымен комиссияны құратын боламыз. Шешімді ашық түрде оны сәуір айында біз іс-шара қызғалдақ жолы деп атап, мына менің гүлді ауламды сәуір айында бір іс-шара өтеді. Оның біз өтетін орнын қосымша сіздерге хабарлайтын боламыз. Осы қала тұрғындары өзінің қалауынша ауласын гүлдендіреді. 1-ші орынға 3 миллион,
2-ші орынға 1 миллион, 3-ші орынға 500 мың теңге. Яғни біз әр ауданға 4 миллион 500 мың теңгеден қаржылай сияқы қойып жатырмыз. Барлығын қосқан кезде 5 ауданда 22 миллион 500 мың теңгенің егері болады жалпы нелеріміз. Сондай-ақ тұрғындар өз ауласында атқарылған жұмыстар бойынша презентация жасап, әлеуметтік бейнеролик дайындау қажет. Жеңген аула тұрғындарына қомақты қаржылай сыйлық қарастырылған. Жалпы жүлде қоры 22 миллион 500 мың теңгені құрап отыр. Бірінші орын иелеріне 3 миллион теңге қаржылай сыйақы табыс етілмек. Частный домдар қатыса алмайды. Көп қабатты үйлер. Жалпы мына біздің микрорайондарымыз бар, мына біздің Нұрсат мөлтегі ауданы бар. Қаншама қалада домдар бар. Барлығы қатыса алады. Олар өздерінің қалауынша осы дворының алдында өзінің бала шағалары ойнайтын, ата-аналары өзінің үлкен ата жерлер серуендейтін аулаларды өздері безендіреді. Ол жақты біз критерийге тағы да қостық. Кейбір бір біздің микрорайондарға баратын болсақ, ол жақтағы скамейкалары краскіленбеген, сәл андай жағдайда болады. Оның біз бұл конкурсты ұйымдастыратын кезде расходтарын да есептедік. Ол жақта бір беседканы краскілеп, ағашты орнату, ол көп қаражат кетпейді. Сол себепті біз бағана 3 миллион теңгені қойдық. Ол қатысқан өздерінің ортасынан ұйымдастырып, көп қабатты тұрғындар өздері аулаларын абаттандырады. Біз осы критерийді қойып қойдық, оны бізде ашық түрде визит Шымкент парақшамызда да, Акиматтың парақшасына да біз оны орналастырып қойдық. Сол жақты толық танысып, осыған сәйкес жасаса, біз өзіміз айқындаймыз келесі жылға. Оған қанша аула көп көп қабатты үйлер қатысқан сайын, біздің қаламыздың жасыл қала, әдемі аула сияқты имиджін қалыптастыратын боламыз ол жақта. Айта өтейік, байқауға өтінімді визит Шымкент кезет сайтында бере аласыз. Ал жеңімпаздар 2023 жылдың сәуір айында анықталады. Ескерте кетейік, менің гүлді аулам конкурсына жеке сектор иелері қатыса алмайды. Сүт безінің қатерлі ісігі рак ауруларының көш басында тұр. Ең жиі кездесетін болғандықтан арнайы орталықтар 47 жастағы әйелдерді түгел скринингтен өткізеді екен. Алайда бұл ауру жыл өткен сайын жасарып барады. Сонымен ісіктің қалай алдын аламыз? Үй жағдайында қатерлі ісіктің бар жоғын анықтау мүмкін бе? Бұл сұрақтарға Шымкент қалалық қоғамдық денсаулық сақтау институты жауап іздеп көрді. Қатерлі ісіктер әлеуметтік маңызы бар ауру, денсаулық сақтау мекемелері үшін ғана емес, жалпы қоғам үшін елеулі материалдық және моральдық шығындарды тудыратыны анық. Медицинаның ең өзекті мәселелерінің бірі де осы болып отыр. Қоғамдық денсаулық сақтау институты ұйытқы болған шараның мақсаты онкопатология ауыртпалығын төмендетудің жаһандық мәселелерін жұрт назарын аудару, алдын алу және ерте анықтау жайында ақпарат беру. Алдын алу емдеуден оңай ұлттық бағдарламасы аясында қоғамдық денсаулық сақтау институтының ұйымдастыруымен Шымкент қалалық онкология орталығымен бірлесе, онкологиялық аурулардың алдын алу мақсатында Шымкент қаласының медицина ұйымдарының салауатты өмір салтына жауапты дәрігерлеріне бүгінгі пресс-конференция өткізіліп отыр. Бұл пресс-конференцияның негізгі мақсаты мына онкологиялық аурулардың алдын алу маңыздылығы туралы ақпараттандыру болып табылады. Дер кезінде скринингтік зерттеулер жүргізілсе, онкологиялық аурулардың алдын алуға болады. Жалпы онкологиялық аурулардың алдын алудың 5 негізгі критерийі бар. Ол дұрыс тамақтану, спортпен шұғылдану, зиянды әдеттерден аулақ болу, және де көңіл күйзелісінен аулақ болу, сондай-ақ ерте кезде скринингтік тексеруден өту болып табылады. Конференцияға салауатты өмір салтын қалыптастыруға жауапты мамандар шақырылған. Хирургтар мен онкологтар қатерлі ісіктің алдын алу мен халықтың өмір сапасы туралы ақпараттармен алмасты. Соның ішінде ең жиі кездесетін сүт безінің қатерлі ісігі жайлы айтылды. Оның алғашқы сатысында диагностикасыз анықтау мүмкін емес, ал соңғы сатыларында ісік көлемі ұлғайған сәтте саусақ пен омырауды тексеруге болады. Сонымен қатар ауырсынуға патологиялық бөлінділерге назар аударған жөн. Қазіргі кезде әйелдер арасында сүт безі қатерлі ісігі жылдан жылға көбейіп жатыр, және жасарып келе жатыр. Жастар арасында да қазір жиі байқалатын болып жатыр. Соңғы кезде бізде сүт безі ісігі бүкіл онкология ауруларының алдында бірінші орында тұр. Сүт безі қатерлі ісігінің де алдын алуына келетін болсақ, оның бірінші несі профилактикасы, ол не хабарландыру, ол жаңа брошюралар,
televizörden, sosun radyodan, sosun internet желілеріне арқылы біріншілік профилактикалық хабарландыру жүргіземіз де, солар жатады. Екіншілік профилактикалық дегеніміз ол тексерістер өтеді. Оған жаңа бізді өткізіп атқан жыл сайынғы сүт безі қатерлісінің скринингі, сосын басқа да инструментал зерттеулер, УЗИ, МРТ, малышын железі, сол бар, маммография деп, сосын өзін-өзін қарап тексерілер жатады. Бұл дегеніміз екіншілік профилактикалық тексеру. Осының арқасында біз сүт безі қатерлісігін ерте сатысында анықтай аламыз. Және соған ерте сатысында анықталған нәтижесінде бізде емделіп кетуі сүт безі қатерлісігінің пайыздық үлесі жоғары болады да, оны бүкіл емді қалалық онкология орталықта жүргіземіз. Негізінде әйел кісілердің арасында сүт безі қатерлісігін тексеруде бірінші жаңағы сүт безі қатерлісігін туралы хабардар болу керек. Күдіктенген сол хабардар болған адам өзі бірінші үй жағдайында айнаның алдында сағат бағытымен екі көкірегін бірінен кейін екіншісін тексеріп арқылы жүргізеді. Екінші бір симптомы болы жаңағы сүт безінің емізігінен бөліністердің шығуы болуы мүмкін. Сол жағдайында тексеруге болады, тексеріп көруге болады. Соны бақылап, сосын сүт безінің симметриясы дейміз. Екі көкіректің терісінің көлемінің симметриясын қараймыз. Үшінші, соған қарап мән береміз. Үшінші бір себебі ол сүт безінің терісінің түйін шыққан жерде лимонның корка дейді, сондай өзінің бөлінелер симптомдары болады. Терісі тартылып тұрады или выступ дейміз, түйін тұрған жерде терінің қалыпты жағдайдан 1-2 сантиметр жоғары тұруы түйіні. Выступ қой, соны көру арқылы анықтай аламыз өзіміз. Бұл енді, конечно, үлкен ісіктер болыңыз деді. Ал ұсақ ісіктер болса, ол енді ол кезде жаңа профилактиканы өткен дұрыс болады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, өлім көрсеткіші бойынша бірінші орында жүрек қан тамырлар аурулары тұрады, үлес салмағы 31%, ал екінші орында әрине қатерлі ісік 16% жағдайда өлімнің себепкері болады. Елімізде битум өндіретін 300 зауыт бар, соған қарамастан 200 мың тонна битум жетіспейді, себебі 300 зауыттың өндіретін өнімі 1 миллион тоннаны ғана құрайды. Ал құрылыс қарқыны жүрген кезде оның бағасы шесеге қымбаттап, жасанды тапшылық орын алады екен. Ол өз кезегінде сақалды жол құрылыс нысандарының көбеюіне алып келеді. Бір ғана Шымкент қаласының өзінде 12 шақырым жол битум тапшылығынан толық аяқталмаған. Биыл Шымкент қаласында 190 нысанда жол құрылыс жұмыстарын жүргізу жоспарланған. Қазір битум болмауына байланысты 25 нысанда жол жөндеу жұмыстары тоқтап тұр. Аймақтағы мердігерлердің жұмысын жандандыру үшін 20 мың тонна битум қажет. Битум тапшылығы орын алып, жолдың ішкі орам көшелерін, кейбір көшелері аяқталмай қалды. Яғни астыңғы қабаты төселіп, беті қабаты төселмеген көшелеріміз бар. Ол бойынша қазір жұмыс жасап жатырмыз. Бұл Қазақ битум жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Тәулігіне 1250 тонна битум шығаруға қауқарлы. Алайда зауыт 40% қуатпен жұмыс істеп тұр. Шығарған битум өнімінің 4-тен 1-ін Өзбекстан, Қырғызстан, Литва елдеріне экспорттауда. Елде битум тапшы кезде Қазақ битум қанатын кеңге жайып 100% қуатпен жұмыс істегісі келеді. Бірақ шикізат тапшы дейді Ержан Есебаев. Біздің мекеме күніне 950 мың 250 тонна битум шығара алады. Бірақ қазір бізде шикізат гудрон аз. Сонан кейін күніне 400-450 тонна шығарамыз. Бізге гудрон тек қана Россиядан келеді. Өзімізге сатпайды бізге ешкім. Біздің битум шығарғаннан кейін тексеретін мекемелер НАЦЕКС, КАЗДОРНИИ, НЦКДА, одан кейін асфальт шығаратын зауыттардың лабораториялары. Қазір елімізде битумның әр тоннасы шамамен 230 мың теңгені құрайды. Алайда Қазақстанда өндірілген битум көршілес Орта Азия елдеріне тоннасы 300 мың теңгеден тасымалдануда. Қазақстанда битумды экспорттауға рұқсат, ал сырттан әкелуге не кедергі? Бұл енді біз үшін де жұмбақ.
Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаментінің мамандары аяғы бетонға қыстырылып қалған азаматшаға көмек көрсетті. 112 құтқару қызметіне Нұрсәт шағын ауданындағы нөмірі 80-ші орта мектептің жанындағы аялдамада әйел адамға көмек қажет екен туралы хабарлама келіп түскен. Оқиға орнына жедел құтқару жасақтың құтқару бөлімшесі барып, Холматра арнайы авариялық гидравликалық құтқару құралдарын пайдаланып бетонды бұзып зардап шеккеннің аяғын босатты. Оқиға орнына жетіп келген жедел жәрдем қызметкерлері қажетті медициналық көмек көрсетті. 5-ші қазан күні сағат 12:50-де 112 нөміріне хабарлама түсті. 80-ші орта мектепке қарама-қарсы аялдаманың қасындағы екі бетонның ортасына 1963 жылы туған әйелдің аяғы түсіп кетіп, алмай қалған жайды. Хабарлама бойынша жедел жетіп, авариялық құтқару Холматра құралын қолданып, бетонды ашып, әйелді шығарып, жедел жәрдем қызметіне тапсырды. Шымкент қаласындағы көркем гимнастика кешенде ересектер және жастар арасында ел чемпионатының жалауы көтерілді. Жарысқа еліміздің 15 өңірінен 400-ге тарта спортшы қатысуда. Көркем гимнастикадан ұлттық құрама спортшыларының негізі Шымқаладан екені белгілі. Өйткені мұнда әлемдік деңгейдегі спорт кешені бар. Соған лайықты мамандар шоғырланған. Ел чемпионатының ашылу рәсімін қала әкімінің орынбасары Мақсұт Исахов құттықтау сөзімен ашып, өңір спортшыларының әлемдік додаларда дес бермей келе жатқандығын айтты. 2023-те Токиода өткен олимпиадаға қатысушы және 2018-те Джакартада өткен Азия ойындарының жеңімпазы Алина Айтылханова, Азия ойындарының жеңімпазы Даяна Абдербекова, жастар арасында Азия чемпиондары Роза Сабитова мен Елжан Атаниеваны айтып кетуге болады. Осы сәтте пайдалана отырып, баршаңызға жарыс барысында сәттілік тілеймін. Ал қала спортының басшысы Бауыржан Тұманбаев басты мақсат олимпиада ойындарының медалі екендігін атап өтті. Ел чемпионатына қадірлі қонақ ретінде қатысушы өнер қайраткері опера жұлдызы Майра Мұхамед қызы жерлестерімізге жеңіс тіледі. Көп жылдар шетелде қызмет жасап келген өнер иесі Алия Юсупованың шеберлігіне қайран болғанын айтты. Жарыс кезінде қорықпай, жүрсінбей, егер қорықсаңыз, 100% жеңіс жоқ деп есептейміз. Сондықтан бар қайсар қазақтыңыздан қайсар келеді. Жарыс барысында даңқты гимнастшы Алия Юсупова басқаратын Шымкент қалалық көркем гимнастика мектебінің шеберлері жоғары ұпайға ие болды. Құрама сапында Милана Парфилова, Баян Қойбағар топ басында келеді. Алаңгерлермен қатар Астана Павлодар қаласының гимнастшылары бас жүлдеден үміткер екенін дәлелдеді. Жерлестерімізге жеңіс тілейміз.